Ұят дейтін үлкендер ақыл айтып, адамдықтан табан сәл жүрсе тайқып, ұят қайда деп сонда ұялтатын, бір мін көрсе бойыңнан кінә артып. Ұятым-ай, бетімді дуылдаттың, не екенін білгізіп қиын сәттің. Сен деп айту үлкенге ұят шығар, бірақ сөзден мен талай ұят таптым. Ұятым-ай, болдың-ау серік маған, жылай қалсам ұят қой дейтін ағам. Қайрағанда ұятпен намысымды, болып шықтым ұятпен нағыз адам. Ұят дейтін жүргенді ашық-шашық, ұят дейтін өсек сөз жүрсең тасып, сол ұяттың арқасы деп білемін бұл өмірде жүргенім шалқып тасып. Ұятымды алдыма ұстап келем, қорғаушы да ақылшым, соған сенем. Мен ұят боп кеземін кең даламды, ұятпенен жеткенше көкке төбем. Ұят деген бір сөзден нәр аламын, ұялғанда тартамын жан азабын. Беті көң боп ұятты таптап жүрген ұялмайтын жандарға бар ма амалың? Сондайларға өзім де таң қаламын.